жүрген сол қала жолдарын, сол жақтың арманын. Қалаймын мен тәтті естелік болып, есте қалғаның. Жүректің әні жүрекке қалып, естелік болып мәңгі. Сен жайлы бір арман айтылмай қалған, қинайды әлі жанды. Есімде әлі өткеннің бәрі, жылжыса дағы жылда. Керексіз сөзіңде тұр ғой көзіңде, айтылмай қалған сырла. Сен де кейде мені сағынасың ба? Алин, сіздің жазғы топтамадағы эскиздеріңіз өте сәтті шықты. Киімнің өзінде европалық стиль, азиялық нәзіктік бар. Осы киімдерге тапсырыс көп түсуде. Я, рахмет. Сондықтан сізге тапсырма. Алда көз келе жатыр. Соған орай жаңа топтамаңызды жастарға, студенттерге арнасаңыз. Бағытты қалың және жылы киімдерге бұрсақ. Қандай ерекшеліктер болу керек? Ескі мен жаңаның ұштасуын көрсетіңіз. Жақсы, тырысып көрейін. Мына эскиздерді өзім сызғам, қарап шығыңыз. Егер жақсы десеңіз, алдағы топтамаға қоссақ болады. Жақсы, қарап шығайын. Рахмет. Бэйла, сен Рауан мен татуластың ба? Туласқанда, білмейм мен, махаббат ба, деген бейтілік пе, түсініксіз. Жүрш, отырайш. Ай, менің білуімше сен таңдау жасай алмай жүрген сияқтысың. Мүмкін. Мұраттың маған деген сезімі бар ма, жоқ па, оны да білмей. Жұмбақ жан жүрген дейді. Кезе қолыңдағы барды бағалау керек қой. Сая, қалай мен өзім семейген жанмен өмір бақи бірге тұрам алаш? Ой, жындығыз. Онда неменеге Рауанды қайта үміттендіріп қойдың? Мен оны үміттендірген жоқпын. Сая. Басым қатып кетті. Білмейм. Бап, кіруге бола ма? Болам. Кел. Отыр. Қалайсыздар? Жұмыс қалай? Жақсы. Келгенің дұрыс болды. Өзіңмен сөйлессем деп жүрем. Жұмыс жайлы ма? Солай десе де болады. Балам, мен сенің кез келген шешіміңді қолдайтынды жақсы білесің. Соңғы кезде жұмысқа дұрыс көңіл бөлмей жүрген сияқтысың. Басқа-басқа мен сені жақсы білем ғой. Саған не болды? Бәрі жақсы болды. Әлде Лейла мен ұрысып қалдыңдар ма? Иә. Бірақ оның бәрі уақытша. Ең бастысы жұмысқа кедергі болмайды.
Түсінікті. А, айтқандай, маған қандай шаруамен келуім? Пап, біздің зауыт Мұрат деген жігітке мата жеткізіп жатыр екен. Мұрат? Мұрат, Мұрат. А, иә, есімде. Сонымен жақында келісіңіздер ме? Иә, өте пысық, іскер жігіт екен. Оған не болды? Пап, ол мен келісім шартта бұзу керек. Не үшін? Бұзу керек, пап. Сен ол жігіт танисың ба? Иә. Сол. Лейла екеуміз арамызға түсіп жүр соңғы кезде. Түсінікті. Пап, келісім шартта бұзайықшы, өтініш. Балам, мен сенің бұл өтінішіңді орындай алмаймын. Неге? Есіңде болсын, балам. Бизнесмен жеке бастың проблемасын араластыруға болмайды. Солай, балам. Алло. Алло, саламатсыз ба? Бұл Мұрат Сайын ба? Мұрат мырза, бұл кәсіпкерлер палатасынан ғой. Сіз түске қарай жұмыста боласыз ба? Ендеше түстен кейін сізге біздің кәсіпкерлер палатасының төрағасы барады. Сау болыңыз. Ой, жаным сау. Қалай болдыңыз, мам? Кешегіге қарағанда тәуірмін. Қалайсыз, тәте? Жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Мына жерде жата беріп те жалығады екесің. Дәрігермен сөйлестім. Жақсы болсаңыз, бір-екі күнде шығарамыз дейді. Сөйтсе жақсы болушы еді. Үйімді де сағынып кеттім. Біз де сізді сағындық, мам. Іңкәр қайда? Үйде сабақ оқып отыр. Міне, біздің цех осы. Керемет. Күрделі жұмыстан өткен тап-таза көрініп тұрмын. Қандай жақсы? Кіріңіздер. Ого! Қандай керемет, е? Міне, бақтыға жұмыс осы. Керемет қой мұнда деген? Әй, жарайсың. Тапсырыс шағылай болдық? Тапсырыс көп, үлгермей жатымыз соған. Енді үлгірмесеңдер жұмыс алмайсың ба? Онда ойлап қойдым аға. Жақында бір инвестор байқау жариялаған. Сол байқауға қатысып жатырмын. Егер ұтып жатсам, өндіріс күшін екі есеге арттырамын. Тасын, бері сау, тасын. Сапасы шетелдік киімдерден мың есе артық. Өзімізде де тігуге болады ғой осыны, иә? Неге? Шетелден тасымай. Қараш қандай деймін. Қандай жақсы. Иә. Жас келсе іске деген осы. Сапа мен сән жағын бірінші орынға қойып отырмыз. Маталардың тістері қандай әдемі. Қытайдық емес ау деймін? Жоқ, отандық өнім бәрі. Әне, отандық өнімді қолдау керек. Қандай жақсы, қандай тамаша. Жүріңіздер, кабинетке барайық. Иә, иә. Сау болыңыздар, иә. Істеріңізге сәттілік тілейміз. Қандай жақсы мен. Жұмысыңды жаса, еңбегіңді жаса. Әй, бәрекел, жарайсыңдар. Жүріңдер. Өткенде тойдан қалай қайттыңдар? Қайдаға қайтқан? Құдалармен бірге таң атпай тауға шықтық. Біздің ерте кетіп қалғанымыз дұрыс болыпты. Сендердің бастарың істеп кетті. Ал біз Алаң мен Шолпан құдалармен болсын деп жібермей қойды. Келесі күні шаршап әрең жеттік қой үйге. Айтпақшы, Рауан не істеп жүр? Сенің айтқаның дәл келді. Ақша алды ма сонымен? Алды. Ал,
сендер, қанша бердіңдер? Менен емес, Рауанның өзінен сұрап алды. Не деген ұятсыз қыз? Қыздар қазір жаман. Ұяты жоқ екен. Енді Рауанның көз жететін шығар. Бірақ Рауанның көзіне одан басқа қыз көзінде көрінбейді. Не деді? Жобаны қабылдап алды. Ааа, қандай күшті. Бірақ қуануға әлі ерте. 30-ға жоқ үміткер бар дейді. Оның ішінен тек бір жобаны инвесторлар қаржыландырады дейді. Менің ойымша біздің қабылдайтын сияқты. Қабылдаса жақсы болар еді. Жүр, тамақ жейік. Сая, бүгін мені Мұрат кездесуге шақырды. Содан? Қалай ойлайсың, барған дұрыс па әлде? Әрине бар. Мүмкін сезімі барын бүгін айтып қалар. Сая. Қымбатты тігін фабрикасы жұмы, қадірлі Мұрат Мырза. Бүгін сізбен бірге фабриканы араладық. Жұмыс процесімен таныстық. Енді жұмыс жүйеленген. Жұмның атмосферасы қандай. Жұмыс жүйеленген. Бәрі тамаша. Кезінде кәсіпкерлік палатасынан көмек сұрап келгенде есіңізде бар шығар. Еліміздегі жеңіл өнеркәсіп саласының кенжелеп қалуына байланысты жалынды жастарға Мұрат Мырза өзіңіз секілді мемлекет тарапынан қолдау көрсетіп, көмектескен едік. Бүгін сол стратегиялық шешімнің дұрыс екеніне қуанып отырмыз. Сөйтіп осы ретте палата мүшелерінің шешіміне сәйкес, мына фабриканы жылдың үздік жобасы номинациясымен марапаттайтын болып шештік. Бәрекелді, бәрекелді. Міне, алғыс хат. Ел экономикасын дамытуға қосқан үлесімен қажырлы еңбегі үшін Мұрат Құсайын бастаған Кел бет тігін фабрикасы марапатталады. Құтты болсын. Рахмет. Еңбектеріңіз жаңа берсін. Ұжым іске сәт. Бәрекелді, жарайсың. Алыстағы жақындағы біздің үмітімізді ақтадың. Жақсы. Жарайсың. Ендеше жақсылап бір суретке түсейік. Келіңіздер, суретке түсейік. Жаңадан ашылса да жылдың үздік жобасы атанып үлгерген бұл тігін фабрикасында күніне 2000-ға жуық киім тігіледі. Сұраныстың көп болуы сапасының жоғарылығын білдірсе керек. Фабрика басшысы Түркиядан атамекенін аңсап келген қандасымыз Мұрат Құсайын. Ендеше Мұрат мырзамызға сөз берсек. Бұл шеберханамыздың ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Бірақ сапалы жұмыс, сәнді киімдерімізге тапсырыс еліміздің түкпір-түкпірінен түсуде. Тіпті көрші елдерден де кәсіпкерлер келіп қарап жатыр. Егер олар бізге тапсырыс беретін болса, біз халықаралық нарыққа шығатын боламыз. Бірақ біздің негізгі мақсат ішкі нарықты қамтамасыз етіп, сырттан келетін өнімдерге толықтай бәсекелес болсақ дейміз. Мұрат мырза, сіз шығарып жатқан киімдердің артықшылықтары қандай? Қазір тұтынушы көбіне киімнің ыңғайлығына мән береді. Біздің дизайнерлерге берген тапсырмамыз Еуропа мен Азияның сән үлгілерінен ортақ шешім шығарып, ескі мен жаңаның өзара байланысын әдемі көрсете білу. Сондықтан да біздің киімдерге сұраныс артып жатыр деп ойлаймын. Біз алдағы уақытта әлі қолжетімді бағамен сәнді киімдеріміздің қатарын көбейтеміз. Біздің негізгі тұтынушымыз бұл қарапайым халық. Сіздің ойыңызша бұл саладағы жас кәсіпкерлердің жіберетін қателіктері қандай? Жас кәсіпкерлер жіберетін қателіктері олар нарықты зерттемей тұрып бизнес ашуда. Қызын сәлем айтып жатыр. Сәлемет болсын. Менен де сәлем деп қой. Әкең сәлем айтып жатыр. Әкең жұмыстар реттелсе, бізде барып қаламыз. Хабарласып тұр. Сау бол.
қашан келесіздер деп жатыр. Сен қайда кеттің? Жұмысқа. Ол не деген бітпейтін жұмыс? Әлде Лайлаға тағы да ақша керек болып қалды. Оған мам қайтам ба? Қандай ақша? Сенің балаң Лайлаға 10 миллиондап ақша тасып жүр. Айттым ғой мен сендерге оған тек ақша керек деп. Балам, не болып жатыр өзің? Не болушы? Біздің ақшамыз сорып жатыр ана қақпас. Сен қоя тұршы. Рауан, сен тыңдап тұрмын. Пап, ақша бергенім рас. Не үшін? Лайла мамасына операция керек болды, тез арада. Істемесең қайтыс болатын еді. Сол үшін бердім. Онда дұрыс істегенсің балам. Қайдағы дұрыс? Жүрегенді көрінгенде көмектесіп! Мұрат. Әу. Неге шынымды айтсам, сол күні осы күнге ұтылған ақшаларымның бәрін қайтарып алам деп ойладым. Бірақ жолым болмады. Сенің де ақшаларыңды ұтылып қалдым. Ойынның түбінде болды. Қараш, ауруханадан бірақ шықтым. Бауырым, ондай жерлерден аулақ жүру керек қой. Жеңіл ақша табам деген адам түбінде осындай қорлыққа тап болады. Соның бәрін кеш түсіндік қой. Елге не бетіммен қараймын. Әке шешемнің алдында ұят болды. Саған қарауға бет жоқ. Болды, болды. Енді ол тұрады, әңгіме қозғама. Жұмыс қалай? Жақсы. Бірақ сенің жоқтығың білінеді. Сен маған керексің. Рас па? Әрине рас. Сен жата бермей ертеңнен бастап жұмысқа шық. Сен менің орынбасарымсың ғой. Ақырын, ақырын. Сен шынымен айтып тұрсың ғой? Әрине шын. Басеке, ертең таңертеңнен бастап жұмыстан дей бер. Келістік. Онда мен сені ертең жұмыста күтем. Рахмет саған. Жақсы, тезірек жазылып кет. Мұрат ау, асықпай, тамақ ішіп шықпай ма? Жоқ, жұмыстарым бар аға. Айтпақшы, ертеңнен бастап тоқтарыма жұмысқа келем деді. Жақсы болған екен. Жаныңда жүріп, біраз дүние үйренсін ол. Шаруаға баулай бер жерей ме? Жарайды. Жақсы, жолың болсын. Жақсы аға. Сая. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, рахмет. Саған бір сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмын. Осы Мұрат пен Лайланың арасында бір нәрсе бар ма? По-моему, жоқ. Оны неге сұрадың? Сол, Мұраттан атпаған сияқты. Хабарласып дұрыс сөйлеспейтін мен. Рауан, сен Лайланы асықтырма. Өз-өзіне келіп алсын. Ешкім оны асықтырып жатқан жоқ. Алыстап бара тұр өзі. Сол Мұрат пайда болғаннан кейін өзгеріп кетті. Енді, мүмкін біз білмейтін оның да бір себептері бар шығар. Қандай себеп? Оны мен білмеймін. Кім біледі мен? Оны да білмеймін. Жарайды, айтпайсың ғой.
Апарып сайын ба? Жоқ, рахмет. Жақсы. Сау бол. Міне, тоқтар, саған айтқан цех осы. Қазір әріптестермен таныстырам. А киімдерің бәрін өз қолдарымен тіккенсіңдер ме? Әрине. Әдемі. Мықты. Міне, жұмыс осы. Керемет. Тамаша. Әріптестер, танысып қойыңыздар. Бүгіннен бастап бізбен жұмыс істейді. Менің орынбасарым есімі тоқтар. Рахмет, Мұрат. Ишінді айтсам, бұлай болады деп ойламаппын. Ал, тоқтар, біздің ұжымға қош келдің. Жұмыс құтты болсын. Ал, ендеше кірсек. Е? Жүре бермей отыршы. Саған қараймын деп басым айналып кетті. Тағы не айтты? Не айтты шет? Сені қимаймын деді. Саям. Жаңадан ашылса да жылдың үздік жобасы атанып үлгерген. Мұрат маған айтты. Фабрикасында күніне 2000-ға жуық киім тігіледі. Оу! Мұның енді ерлік болды. Түсінбедім. Бұрыннан ұнататын едім ғой, тек мойындамай жүрдім. Оның өзі де ерлік. Ендеше Мұрат мырзамызға сөз берсек. Лейла? Шеберханамыздың ашылғанда. Но, Мұрат қой? Бірақ сапалы жұмыс, сәнді киімдерімізге тапсырыс еліміздің түкпір-түкпірінен түсуде. Тіпті көрші елдерден де кәсіпкерлер келіп қарап жатыр. Егер олар бізге тапсырыс беретін болса, біз халықаралық нарыққа айтпақшы, Мұрат та инвесторлар жариялаған конкурсқа қатысып жатыр. Сырттан келетін өнімдерге толықтай бәсекелес болсақ дейміз. Кім ол? Мұрат мырза, сіз шығарып жатқан киімдердің артықшылықтары қандай? Қазір тұтынушы көбіне киімнің ыңғайлығына мән береді. Біздің дизайнерлерге берген тапсырмамыз Еуропа мен Азияның сән үлгілерінен ортақ шешім шығарып, ескі мен жаңаның өзара байланысын әдемі көрсетеді. Лейла, маған тағы бір мүмкіндік берші. Рауан, мені түсінші. Жарайды, қаласаң уақыт берейін. Ойланшы. Менің саған деген сезімім жоқ. Қалай? Осы кезге дейін болған емес пе? Иә. Бірақ уақыт көп нәрсені өзгертті. Бұл сөздерді айтылмаған қиын. Кешірмен, Рауан. Лейла, мен тек қана сенімен бірге болғым келеді. Ол мүмкін емес. Неге? Неге мүмкін емес? Мен басқа адамды ұнатып қалдым. Айлин, мына көйлектің сызбасын қайта қараңыз. Не үшін? Бұл қазір жастар арасында ерекше сұранысқа ие стиль. Бұл стильмен шығарсақ, бағасы өте қымбатқа шығады. Ал менің мақсатым нарықты қолжетімді және ыңғайлы киіммен толтыру. Ал менің мақсатым адамдарға ерекше стильде киімдер ұсыну. Айлин, бұл жерде мен бастықпын. Менің сөзіме қарсы келмей, айтқан тапсырманы орындаңыз. Бір сағаттың ішінде жаңа стильмен келетін болыңыз. Дегеніңіз болсын, Мұрат мырза. Мынандай сызбаны кез келген үйде отырған әйел сіз алады. Сая, қайдасың? Жарайды, түсіндім, қас келем.
саған бір қызық жағдай айтайын ба? Өткенде самолетті бір жігітті көріп едік қой, соны осында көрді. Есімі Нұргелді екен. Мә, күшті киініп алған. Ең қызығы, ол мен ұмытпапты. Демек... Сен қызға не болған? Рауанмен сөйлесті. Мен сенің мамаңа бірдеңе болып қалды ма десем? Маған басқа адамын айтынын айттым. Негізі, Рауанға обал болды. Ол сені қатты жақсы көреді ғой. Маған да оңай болған жоқ. Бірақ, оны үміттендірмегенің дұрыс болды. Басқа малым болмады. Енді жүрегім басқа деп соғып тұр ғой. Жүректің әні жүректе қалды, естелік болып мәңгі. Сен жаны бір арман айтылмай қалған, қинайды әлі жанды. Есімде әлі өткеннің бәрі, жылжыса дағы жылда. Керексіз сөзіңде тұр ғой көзіңде, айтылмай қалған сырла. Сен де кейде мені сағынасың ба? Мен ұмыта алмадым біз жүрген сол қала жолдарын.